Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың немере інісі, ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бұрынғы бірінші орынбасары Самат Әбішке қатысты сот үкімі шығып, шартты түрде 8 жылға сотталды. Атырауда Қызылқоға ауданының 80 жылдығына орай алғаш рет облыстық ұстаз барысы өтті. Додаға Атырау қаласы мен жеті ауданнан 23 педагог қатысты. Оралда аударыспақ және дәстүрлі садағатудан қалалық ашық біріншілік өтті. Турнирде кәсіпқой спортшылармен бірге әуесқой қала тұрғындары да бағымен бабын сынады. Экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың немере інісі, ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бұрынғы бірінші орынбасары Самат Әбішке қатысты сот үкімі шығып, шартты түрде 8 жылға сотталды. Бұл жайында Астананың қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық сотының баспасөз қызметі хабарлады. Алайда бұл жаңалықты алғашқы болып, бір күн бұрын депутат Ермұрат Бапи Фейсбуктегі парақшасында хабарлады. Мәжілісменнің жазбасында Самат Әбішке қатысты сот үкімі ағымдағы жылдың 26 ақпанында шығып қойған. Алайда қазақстандықтар бұл жайында енді біліп жатыр. Әбішке қаңтар трагедиясы кезінде қызмет бабын асыра пайдалану бойынша үкім шықты. Толырақ тілші тарқатады. Депутат Ермұрат Бәпейдің Фейсбук желісіндегі жазбасы елді елең еткізді. Мәжілісмен алғашқылардың бірі болып, экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың немере інісі Самат Әбіш қаралы қаңтар кезінде қызмет бабын асыра пайдаланған үшін жабық соттың шешімімен 8 жылға шартты түрде сотталды деп хабарлады. Мәлім болғандай, Әбішке қатысты сот үкімі ағымдағы жылдың 26 ақпанында шығып қойған. Алайда қазақ қоғамы бұдан бейхабар. Ешбір ресми орган ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бұрынғы бірінші орынбасары Самат Әбішке қатысты сот шешімі жайында ақпарат бермей жатып, депутаттың алғашқы болып естуі сұрақ тудырады. Бапидің айтуынша, бұл ақпаратты ТАТ газетінің инсайдерлік ақпарат көзінен білген. Депутат 238 адам қаза болған қаралы қаңтар оқиғасы бойынша сотталып отырған Самат Әбішке қатысты шыққан шешім әділетсіз дейді. Ал енді айналып келгенде сиыр құйын шақтатып жіберген сияқты 8 жылға шартты түрде соттау, бұл енді күлкілі жағдай. Енді осындай шешімнің шыққаны міндетті түрде жаңа Назарбаевтың немере інісі болғаннан кейін, және екіншіден біз Ескі Қазақстаннан әлде алыстап кете алмағанымыздың белгісі деп ойлаймын. Еске сала кетейік, бұған дейін бас прокуратура Әбішке қатысты тергеу жүріп жатқан, ол ешқайда кетпеу туралы қолхат бергенін хабарлағанды. Айта кету керек, экс-президенттің бауырына қатысты қылмыстық іс қаңтар оқиғасына бір жарым жыл толғанда барып қана қозғалды. Депутат Бапидің жазбасынан соң Астананың қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық соты ұйқыдан оянып, ұлттық қауіпсіздік комитет төрағасының бұрынғы бірінші орынбасары Самат Әбішке қатысты сот үкімі шығып, шартты түрде 8 жылға сотталған ресми түрде хабарлады. Прокурор айыпты қолдап, соттан Әбішке 8 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын тағайындауды, 10 жылға белгілі бір лауазымдарды атқару құқығынан айыруды сұраған. Бұл ретте қылмыстық кодекстің 63-ші бабы негізінде жаза пробациялық бақылауды белгілей отырып, сол мерзімге шартты түрде айқындалады. Сондай-ақ сот жеңілдететін мән-жайлар ретінде жас балаларының болуын және оның шын жүректен өкінгенін назарға алған. Ешқандай ауырлататын мән-жай анықталған жоқ деп хабарлайды соттың баспасөз қызметі. Ал мәжілісмен Әбіштің жас балаларының болуы оған жеңіл жаза беруге себеп емес дейді. Қанша малолетний балалары бар, қаңтардың құрбандары сотталды ғой. Балалар шырылдап, 4-5 баласы барлар адамға деген сотталды. Оның қасында Самат Әбіштің жаңағы кішкентай балалары бар, соларды асырауы керек деп оған жеңілдік жасау, бұл енді сот тарихында емес, жалпы Қазақстанның жаңа тарихында күлкілі жағдай деп ойлаймын. Әбішке қатысты сот шешімін өзгертуге бола ма? Шағымдар түсетін болса, әрине өзгертуге болады оны. Бірақ оны кім жасайды? Мәселе сонда. Мен оған мүдделі тарап емеспін ғой. Мен неге жасауым керек? Мен депутатпын ғой. Оған мүдделі тарап жасау керек, әлде бір қоғамдық ұйымдар жасау керек, әлде бір азаматтар тобы жасау керек деп ойлаймын. Ондай болғанда сот ол шағымды қабылдау керек. Соттың өз тараптары бар ғой. Мен ол жақ тарапқа жатпаймын. Ал енді саяси тұрғыда әрине міндетті түрде бұл мәселеге біз қайтадан оралып соғамыз деп ойлаймын. Ішкі істер министрі болса Самат Әбішке қатысты пробациялық бақылау бекітілгенін айтады. Вопрос на приговор это к судьям. Үкім бойынша судьялардан сұрау керек. Қазіргі кезде ол пробациялық бақылауға алынды. Оған тұрғылықты жерден тыс жерге шығуға болмайды. Сотта пробациялық бақылау белгіленді.
айта кету керек, 8 жылға шартты түрде сотталған Самат Әбіш генерал атағы мен мемлекеттік наградаларынан айырылады. Оған қатысты қозғалған қылмыстық істің құпия белгісін ескере отырып, сот отырыстары жабық форматта өтті деп хабарлап отыр Астананың қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық соты. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Енді жұбайының рұқсатынсыз жеке тұлғаларға несие берілмейді. Мәжілісте кредит беру кезіндегі тәуекелдерді барынша азайту және қарыз алушылардың құқықтарын қорғау, қаржы нарығын реттеу және атқарушылық іс жүргізуді жетілдіру мәселелері бойынша депутаттардың бастамасымен әзірленген заңды екінші оқылымда қабылдады. Осы құжатқа сай банкке, банк операцияларының жекелеген түрлерін жүзеге асыратын ұйымға, жеке тұлғаға жұбайының келісімінсіз банкті қарыздар беруге тыйым салынады. Депутаттардың бастамасымен қабылданып отырған кредит беру кезіндегі тәуекелдерді азайтуға арналған заң жобасы қарыз алушылардың құқықтарын қорғауға бағытталған. Мәжіліс несиелер мен микрокредиттер бойынша жылдық тиімді пайыздық мөлшерлеменің шекті көлемін анықтау, микрокредиттерін немесе жалақыға дейін деп берілетін шағын несиелерді реттеудің ерекше режимін алып тастау туралы түзетулер енгізді. Осы құжатқа сай банкке, банк операцияларының жекелеген түрлерін жүзеге асыратын ұйымға, жеке тұлғаға жұбайының келісімсіз банкті кредит беруге тыйым салынады. Себебі толассыз алынып жатқан несиелер бойынша құмар ойынға несие алып, отбасының ойраны шығып жатқандар да жоқ емес, дейді депутат. Егер сіз кредит алмасаңыз, сіздің жұбайыңыз тоже сол қосымшаға кіріп, жаңаға келген СМС-қа рұқсат беру керек. Мен келісемін деген. Сол келісім бойынша несиені алуға болады. Бірақ бұл өте аз микро қаржыларға келісім алып керек жоқ. Нарықты реттеу және дамыту агентствосының нормативтік өзінің құжаты арқылы белгіленеді. Жаңа сума, сол сумадан жоғарғына келісім керек, төмен оған келісім керек емес. Сондай ақ студент жастардың да кредитке белшеден батып жатқаны мәлім. Бір басында ондаға несиесі барлар жоқ емес. Бүгінде 18 бен 21 жас арасындағы 480 мың азаматтың берешегі бар. Соның ішінде 47 мың адамның проблемалық қарызы бар. Заң жобасын бірінші оқылымда талқылау барысында депутаттар жастарға кредит беруге тыйым салуды ұсынды. Бірақ қаржы нарығын реттеу агенттігі жастардың несие алуына толық тыйым сала алмаймыз деп тек шектеу қойды. Баласы студент, еш жерде жұмыс жасамайды. 17 кредит алған екен. Енді анасы оның оқуын жауып отыр. Енді 17 кредит қайда алмаған соны жауып отыр. Сондайларды тоқтату қою керек. Егер жаңағы жалақысы болмаса, ол кредит алмайды. Ал жалақысы болса, сол жалақысының мынау ай сайын қайтаратын мөлшермесі кредит бойынша 50%-ден аспау керек. Тағы бір жаңалық, 2026 жылға дейін азаматтардың банк несиелері мен микрокредиттер бойынша қарыздарын коллекторлық агенттіктерге сатуға мораторий енгізіледі. Мәжілісмен Бисенғалиевтің айтуынша, жылу беру маусымында жалғыз тұрғын үйінен шығарып тастауға жол берілмейтін адамдардың тізбесіне бірінші немесе екінші топтағы мүгедектігі бар адамдар тұратын отбасыларды қосуға қатысты норма енгізіліп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Атырау өңірін экологиялық апатты аймақ деп тану және экологиялық комиссия құру керек. Атырауда алғаш рет өткен экологиялық форумды қорытындылағандар осындай тұжырымға келді. Толырақ тілші тарқатады. Атыраудың экологиялық жағдайы жөнінде форум өтті. Белсенділердің бас қосуымен өткен форумда экологиялық ахуалдан нәрестелер өліп, сәбилердің туа бітті сырқатпен дүниеге келіп жатырғандығы айтылды. Во-первых, решаться на самом высоком уровне, потому что бұл мәселелер жоғары деңгейде шешілуі тиіс. Өйткені жергілікті биліктің мұны шеше алмайтыны айқын. Сол себепті біз өз ұсынысымызды бірден үкіметке жолдап жатырмыз. Баспасөз мәслихатында сөз сөйлегендердің қатарында заңгерлер де болды. Жиынды ұйымдастырушы Галина Чернованың айтуынша, ұсынысты заңды тұрғыдан негіз болу үшін бұл іске жергілікті заңгерлер де қатысып отыр. Чтобы полностью выяснить облыстағы экологиялық ахуалды анықтау үшін мемлекеттік деңгейде зерттеу жұмысы жасалуы керек. Бұл дегеніміз ауа, су, топырақтың құрамын білу қажет деген сөз. Осындай мониторингтердің арқасында өндіріс орындарының қай уақыттағы ауаға шығарынды тастайтынын, оның қоршаған ортаға қалай әсер ететінін анықтауымыз керек. Заң бойынша Қазақстанның әрбір азаматы толыққанды шынайы ақпарат алуға құқылы. Сондай-ақ орталық өкілдері өткен жылы әртүрлі ауыр диагноз қойылған және мүмкіндігі шектеулі балалардың саны артқанын айтып дабыл қағып отыр. Мұндай мәліметті облыстық денсаулық сақтау басқармасы берген көрінеді. Руслан Ғұмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан.
Балаларды мәдени және рухани дамыту бағытында жан-жақты жұмыс жүргізудегі өткен жылдың қорытындысы бойынша 930 мыңнан астам бала 65 театрға, 250 музейге және 315 тарихи орынға барған. Бұл оқу-ағарту министрлігінің жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп жасаған жұмысының көрсеткіші. Бала жастан кітап оқып, болашақ елдің ертеңі болатындардың көркем шығармаға қызығушылығын арттыруға қандай жұмыс жасалып жатыр? Сюжетте. Жас, не деп жасын? Ертеңнен бастап тентек болып бірде бір баламен төбелеспеймін. Бұл қазақ балалар әдебиетінің классигі Бердібек Соқпақбаевтың туындысы. Повесть желісі бойынша режиссер Абдулла Қарсақбаевтың «Менің атым Қожа» кинотуындысы 1967 жылы Францияның Кан қаласында өткен балалар мен жасөспірімдер көркем фильмдерінің дүниежүзілік фестивалінде жүлделі орынға лайық деп танылды. Өткен ғасырдың таспасы демесеңіз, әлі күнге көрермен сүйсіне қарап қызыға оқитын шығарма. Қазір бұл үрдісті жалғаған авторлар қатарында кімдерді білесіз? Қазақстан Республикасының халқы мен президент алдында өз отаным Қазақстан Республикасының экономикалық және рухани даму ісін дамытуға бар күш-жігер мен білімді жұмсауға, мемлекеттің конституция мен заңдарын қатаң сақтауға, өзімнің барлық іс-әрекетімде заңдылық пен әділеттілік, азаматтық, ұлтаралық және конфессиялық татулық принциптерін ұстануға, Қазақстан халқыма адал қызмет етуге, өз елімнің мемлекеттілігі мен дүниежүзілік қоғамдастық алдындағы беделін нығайтуға салтанатты түрде ант беремін, ант етемін. Өткен жылы мінберде министр Мырза осылай деді. Ата заңның алдында халыққа ант берген Бисембаевтың балалар әдебиетіне қатысты жұмысын вице-министрі Оспан баяндады. Балаларды кітап оқуға құштарлығын арттыру үшін балалар кітапханасы бағдарламасы әзірленіп, әдебиеттің түрлі кезеңдері мен жанрларын қамтитын 1700-ден астам кітап аталымының тұратын көркем әдебиеттер тізімі жасақталды. Аталған тізімді әзірлеуге Мұхтар Әуезов атындағы өнер әдебиет институты, жазушылар одағының өкілдері, мектеп кітапханашыларынан құралған тәуелсіз комиссия шұғылданды. Тізімде балалар әдебиеті, поэзия және проза, драматургия, көркем публицистика, көркем аудармалар, ұлттық фольклор қамтылды. Ел болам десең, бесігіңді түзе демекші. Қаракөздердің қандай кітапқа қызығушылығын білмекке кітапханаға бардық. Пушкин атындағы балалар мен жасөспірімдер кітапханасында 38 мың кітап қоры бар. Балаларға арналған әдебиеттер сан алуан. Соның ішінде мазмұндама баспасынан, отбасы хрестоматиясынан, фолиант баспасынан шыққан кітаптар өте көп бізде және сұранысқа ие осы кітаптар. Өркенет көшіне ілесіп, мұхит асқан тақырып тәжімаланып та жүр. Дүкендегі кітап сөрелерін қарасаң, мағынасынан бұрын бағасы көзге түседі. Кітаптың құны емес, құндылығына мән берейік. Аружан Сұлтанова, Алек Писаренко, Нұрлан Шамғонов, ТДК Қырық телеарнасы. Мемлекет басшысы ұлттық құрылтайда теңдесі жоқ Үстірт қорығы мен жер асты мешіттерін ЮНЕСКО тізіміне ұсынуды тапсырды. Жалпы еліміздің батыс өңірінде жер асты мешіті бар. Оның біразы Маңғыстау өңірінде орналасқан. Сол Маңғаз өлкедегі 6 тарихи мәдени ескерткіш ЮНЕСКО тізіміне енгізілуі мүмкін. Олар Шопан ата, Шақпақ ата, Қараман ата, Сұлтан үпі және Оғландыдағы Бекет ата жер асты мешіті мен археологиялық Қызыл қала қалашығы. Енді әр қайсысы туралы мәліметтер жинақталып, құзырлы министрлік ЮНЕСКО-ның зерттеу орталығына тапсырылмақ. Содан бастап жерасты мешіттерінің жағдайы тексеріліп, экспедициялар өткізіледі. Мамандар бұл жұмыстарға шамамен 1-2 жыл кетеді деп отыр. Қазір Маңғыстауда 590 ескерткіш мемлекеттің қорғауына алынған, соның 20-сы республикалық маңыздағы тарихи мәдени орын. ЮНЕСКО-ға енсе біздің біріншіден туризміміздің әлеуеті көтеріледі. Маңғыстауға келушілер көбейеді. Ал ол келуші көбейгесін біздің экономикамыз көтеріледі деген сияқты. Ол жерге әртүрлі инфрақұрылымдар салынады, жол салынады, байланыс салынады, визит центрлер салынады. Биыл Ақтөбе облысының экономикасына 1 триллион 300 миллиард теңге инвестиция тарту жоспарлануда. Бұл туралы өңір басшысы Асхат Шахаров өңірлік инвестициялық штаб отырысында хабарлады. Кездесуде экономиканың түрлі салаларындағы жобалардың іске асырылу барысы қарастырылды. Тақырыпты Айдос Мәлігұлы жалғастырады.
Ақтөбе облысында 800 жұмыс орнын құра отырып, жалпы сомасы 201 миллиард теңгеге 27 жоба жүзеге аспақ. Олардың ішіндегі ең ірісі Хромтаудағы жер электростанциясы. Ол Ақтөбедегі қой жүнін өңдеу зауытына тиімді жоба. Кейбір кәсіпорында жыл соңына дейін іске қосылады деп жоспарлануда. Жаңа жобалардың іске асырылу барысы өңір басшысы Асхат Шахаров пен облыс прокуроры Халидолла Дәуешевтің қатысуымен өткен инвестициялық штаб отырысында қаралды. Тарапта инвесторлар үшін жасыл дәлізді іске асыру туралы меморандумға қол қойылды. Біздің өкіл өңірдегі жағдайда инвесторлар бойынша баяндайды. Тиісінше мен және облыс прокуроры өңірдегі инвестицияларды ілгерілету бойынша толық жәрдем болмаған мемлекеттік органдардың кемшіліктері туралы білетін боламыз. Өздеріңізге белгілі, президентіміз біздің индустриалды аймақта екенімізді және инвестициялар біздің өңірге тартылуы тиіс екенін атап өткен болатын. Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы басшысы Әуез Тайымбетов өз кезегінде индустриялық аймақта жүзеге асырылып жатқан жобаларға тоқталды. Оның айтуынша, құны 30 миллиард теңгеге жуық 15 жоба химия өнеркәсібі, құрылыс материалдарын өндіру, логистика, ақпараттық технологиялар, макулатура мен полиэтилен қалдықтарын қайта өңдеу сияқты салаларда іске асырылған. Қазіргі уақытта 4 әлеуметтік жобаның іске асуы бойынша келіссөздер жүргізіліп жатыр. Адаларына компаниялар тобымен Ақтөбе индустриялық аймағының асфальтты бетон зауытын салу бойынша келіссөздер жүргізіліп жатыр. Жалпы сомасы 5 миллиард теңге, жер телімі керегі 13 гектар жер. Жоба бастапқы кезең 200 мың тонна көлемдегі дайын өнім өндірумен айналысады. Облыстық прокуратураның мәліметінше жыл басынан бері кәсіпкерлерден 23 қадағалау актісі енгізіліп, 8 лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылған. 500-ге жуық кәсіпкердің құқықтары қорғалды. Қадағалау органында одан әрі іс-қимылдарды үйлестіру үшін өңір инвесторларды жасыл дәлізге қосу критерийлерін әзірлеуді, инвестициялық жобаларды іске асыруды оңайлату және жеделдету тетігімен артықшылықтардың нақты тізбесін айқындауды ұсынды. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Ақтөбеден. Атырауда Қызылқоға ауданының 80 жылдығына орай алғаш рет облыстық ұстаз барысы өтті. Додаға Атырау қаласы мен 7 ауданнан 23 педагог қатысты. Олар 80 келіге дейінгі және одан жоғары салмақ дәрежесі бойынша өнер көрсетті. Атырау облысына қарасты Қызылқоға ауданында өткен дүбірлі додаға қала мен жеті ауданынан 23 ұстаз қатысты. Бұл жолы білектің күшімен сыналған ұстаздар ұстаз барысы сайысында екі салмақ дәрежесінде белдесті. Шара ауданның 80 жылдығы қарсаңында ұйымдастырылды. Негізгі біздің ұстаған мақсатымыз ұстаздың арасында өз мамандығы деген сүйіспеншілігі, сондай ақ оқушы жастарға тәрбие берудегі қазақ ұлттық күресіміздің жан-жақты насихаттау болды. Біздің мақсатымыз осы. Қызылқоға ауданы жасыратын жоқ, облыста бұл күрес жақсы дамыған, күресті дамытуға үлкен орын берген. Енді Мәлік Сүлейменов ағайларыңызды өздеріңіз білесіздер, соның мектебі бар үлкен. Жақсы-жақсы спортшылар бар. Сонда бір жағынан осыған біз сеніп келдік. Және сондай-ақ Қызылқоға ауданының 80 жылдық торқалы тойы басталып жатыр. Соның аясында өтіп жатқан жағдайымыз бар. Жарыс нәтижесінде бабы мен бағы қатар шапқан қызылқоғалық ұстаз Сағат Ғазимов 80 келіге дейінгі салмақта жеңімпаз атанса, 80 келіден жоғары салмақ дәрежесінде Руслан Ізғалиев қарсыласқа шақ келтірмеді. Ұстаз барысы атанған палуандарға 200 мың теңгелік сертификат берілді. Өте жақсы ұйымдастырылған, жақсы жоғары деңгейде өтуде. Сол жарысқа ұстаз барысына алғаш қатысуым. Ұстаздарға әрине енді бұрын соңды өнер барысы, театр барысы, жас барысы деп көптеген шара өтетін. Ұстаз барысы деген ұстаздардың кезігеген бірнеше пәндін беретін ұстаздарға үлкен мотивация. Бұл шара жалғыз Атырау облысында емес, бүкіл Қазақстан бойынша қолдау үстінде. Көрермен көзайым атанған Махаттық Асқар Бақытжанов пен Исатайлық Ерлан Құрманғалиевке арнайы жүлде берілді. Сонымен қатар турнир барысында ауданда білім беру саласының дамуы мен жас ұрпаққа тәлім тәрбие беруде және бұқаралық спорттың дамуына септігін тигізіп, жас ұрпақты спортқа баулыған азаматтар марапатталды. Нұрислам Құмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Оралда аударыспақ және дәстүрлі садақ атудан қалалық ашық біріншілік өтті. Турнирде кәсіпқой спортшылармен бірге әуесқой қала тұрғындары да бағы мен бабын сынады. Спорт бәсекесі наурызнама тұжырымдамасы аясында ұлттық спорт күніне орай өткізілген болатын.
Кез-келген мерекені тойлау кезінде ұлттық ойындар ұлықталады. Қазақтың төл ойындары, соның ішінде ат спорты, ұлттың рухын көтеретіні белгілі. Наурызнама тұжырымдамасының күнтізбесіне сай, 20 наурыз ұлттық спорт күні. Атаулы күнге орай шаһар іргесіндегі ат спорты кешенінде қалалық ашық біріншілік өтті. Жарыстың ашылу салтанатына облыс әкімі Нариман Төреғалиев пен қала әкімі Миржан Сатқанов қатысып, спортшыларға сәттілік тіледі. Мереке осы аясында тойланғалы жатырған бүгінгі спорт ұлттық спорт күніне арналған садағату мен аударыспақтан жарыс өткелі отыр. Осы барша жарысқа қатысушыларды мен шын жүректен құттықтай отырып, бүгін бәйгеден сол ең үздіктері бірінші келсін деген келеді бүгінгі мынау спорт түрлерін жарыстан. Аймақта аударыспақ пен дәстүрлі садағату спорты кең қанат жайған. Оған дәлел бүгінгі кәсіпқой және әуесқой спортшылардың қатысуымен өткен турнир. Спорт бәсекесінде 200-ге жуық спортшы бақ сынады. Орал қаласының дәстүрлі садағату командасының мүшесі Айгерім Нұрланова спортпен шұғылдануда нәтижеге жетіп қана қоймай, ел намысын қорғай алатындай қадам жасау керек дейді. Дәстүрлі садағатумен айналысып жүргеніме 2 жылдан, 1,5 жылдан астам уақыт болды. Және осы садағатудың басқа да спорт түрлерінен ерекшелігі бұл спорт мені шыдамдылыққа және ақыл ойымды арттыруға өте көп көмегін тигізді. Және бұл жай ғана тек спорт түріне емес, денсаулыққа да, яғни көзге, арқаға өте көп пайдалы тигізеді. Облыста ұлттық спорт түрлерінің дамуы қарқынды. Төл спортқа мемлекеттік қолдау жасалып, өңірдің жеке кәсіпкерлері спортшыларға жағдай туғызуда. Өткен жылы облыс әкімдігінің қолдауымен бәйге және дәстүрлі садағату бөлімі ашылды. Аударыспақ ойынын насихаттауда арнайы кешенде жұмысын бастады. Ұлттық спортымыз біздің өзіміздің ата-бабамыз ұрпағымыздан қалған жекеменшік спортымыз бар. Бұны біздер осы кейін ұрпақ ұлықтауға біздер үш рет атамыз. Міндеттіміз дамытуға осы спорт түрлері. Және де қазір ұлттық спорт түрлері Қазақстан Республикасы бойынша 11 спорт түрі дамытылып қамтылып жатыр. Сол біздің Батыс Қазақстан облысында да кем қалып отырған жоқпыз. Биыл дүниежүзілік көшпенділер ойыны Қазақстанда өтеді. Байрақты бәсеке алдында өңірлер арасында іріктеу сынын өткізу жоспарланған. Ұлттық спорт федерациясының хабарлауынша, облыс намысын бәйге теңгелеу аударыспақ ойындарының құрамасы қорғайтын болады. Айым Сүлменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Наурыз тойын теміржолшылар да белсенді атап өтті. Локомотив пайдалану депосы кеңсе алдында барлық салт-дәстүрлерді жаңғырта, ән мен күй, биден өнерлерін паш ете және ұлттық тағамдарға толған мол дастарқанын жая отырып дүркірете өткізді. Киіз үй тігіліп ақсақалдар жастарға ақ батасын берді. Толығырақ алдағы сюжетте. Наурыз тойына теміржолшылар тыңғылықты дайындықпен келгендерін байқатты. Домбыраның құлағында ойнаған өнерпаздар, қоспырымды өнерлі арулар, қазан ошақты жайлаған қыз-келіншектер, ақ жаулықты кимешек киген әжелер. Сонымен қатар ел ағалары, қазақ болмысымызды паш етті. Локомотив пайдалану депосының бастығы әріптестерін қазақтың жаңа жылымен құттықтады. Сіздерді бүгін ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз жылдың басы, күн мен түннің теңелер шағы. Тамырын тереңнен тартқан осындау мереке бірлік пен мерекенің тазалық пен татулықтың баршаңызға тілейтінімін денсаулық, отбастарыңызға амандық, ырыс пен береке. Киіз үй маңында қазан асылды. Келген қонақтарға бауырсақ пен наурыз көже, қымыз, палау таратылып, теміржолшылардың арасынан дарынды қызметкерлер мен олардың талантты балаларынан құралған концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Көріп отырсыздар ғой енді. Бұл жылда Қазақтың келетін жаңа жылы ғой. Өте керемет көріністі көрініс болып жатыр. Иә. Мына ұзын локомотив пайдалану депосы ұжымы. Енді нағыл деймін халқыма. Жаңа жылымды құтты болсын. Аллаға денімізге саулық берсін. Отбасымызға аманшылық берсін. Заманымыз тыныш болып, аспанымыз ашық болып, халқымыз тыныш болсын. Ауырдан ауырғанда жете берейік өткенімізді көрі. Қазағымыздың жаңа жылы құтты болсын. Ақ мол болсын. Денсаулық болсын. Бұл күні барын кейіп жасан шыққан теміржолшылар ұжымдары ақшанған киіз үйлерде наурыз көже, құр тырмышы, қазық арта секілді тағамдардан дәм татып, жергілікті өнерпаздар әзірлеген концерттік бағдарламаны тамашылады. Барша жұрт бір-бірімен көрісіп, ұлы соң болсын, ақ мол болсын, жылдан аман айдан есен, жаңа жыл құтты болсын деп айтысып, мәре сәре болды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.
Жайық жылы қуат акционерлік қоғамының ұжымы Наурыз тойын атап өтті. 100-ден аса еңбек ететін мекеме ата ғұрыпты қастерлеп, ұлттық рухты жас ұрпақ бойына сіңіруді мақсат еткен. Мекеме ауласына қазақы үй тігіліп, ақ дастархан ұлттық тағамдарға толды. Ән шырқалып, той көркі қызды. Жастардың қатысуымен ұлттық ойындар ойналды. Әсем киінген қыз жігіттер алтыбақан теуіп, салт дәстүріміз дәріптелді. Ұжым ақсақалдары ұлыстың ұлы күні елімізге тыныштық, береке әкелсін деген ақ тілектерін жеткізді. Той сырта жақсы ниетмен өтіп жатыр. Жан жақтан қонақтар келіп жатыр, көршілер электросеттен келіп, біздер құттықтап, қой беріп, қазақтың рымы ғой. Соған мұнда алғыс айтып жатырмыз. Наурыз мейрам құтты болсын. Еліміз тыныш, басаман, бірлік тірлік дейміз ғой. Ауыл ел бесігі жобасын жүзеге асыру одан әрі жалғасуда. Облыс әкімінің төрағалық етуімен өткен кеңесте жоба бойынша атқарылып жатқан жұмыстар барысы тыңдалды. Толығырақ алдағы сюжетте. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ауыл ел бесігі жобасын жүзеге асыру арқылы ауылдардың әлеуметтік инфрақұрылымын жаңғырту міндетін алға қойды. 2025 жылға дейін 6 миллионнан астам тұрғыны бар. 2000-ға жуық елді мекен ауыл ел бесігі жобасымен қамтылуы тиіс. Аймақта ауыл ел бесігі жобасы аясында 34 елді мекенде жалпы құны 12,6 миллиард теңгені құрайтын 60 жоба іске асырылған. Оның 35-і мемлекетке тапсырылып, 21-і биылғы ауыспалы кезеңге өткен. Қалған 4 жоба жыл соңына дейін аяқталмақ. Олардың ішінде жол құрылысы және әлеуметтік нысандар бар. 2024 жылдың 1-ші қаңтарына жалпы бөлінген 12,6 миллиард теңге 95%-ға орындалды. Көлік инфрақұрылымын дамыту бағытында жалпы құны 7,3 миллиард теңге болатын 29 жоба жүзеге асырылды. Соның 13 жоба аяқталып, 34 шақырымдай жол жасалды. Қалған 16 жоба келесі жылға ауыспалы көшірді. Ауылдардың жағдайын жақсартып, ауыл халқының тұрмыс өресін көтеру үшін қолға алынған ауыл ел бесігі жобасы қарқынды жұмыс істеуде. Мәселен, Қаратөбе ауданында өткен жылы бірнеше жоба қолға алынса, оның екеуі биылғы жылдың еншісіне қалыпты. Екі жылға берілген конкурс. Биылғы жылдарда уақыттары бар. Былтыр бітіреміз деп жаңағы салып отырған подрядчиктермен солай сөйлесіп едік, бірақ соңғы жағдайда кішкене күн салқындап кетті де бізді тоқтатып, осы жылда уақыты бар, сол бітіретін жылы солай істедік. Негізі екі жылға есептелген жоба. Жақсы, биыл аяқтайсыздар ғой. Биыл аяқтаймыз, маусым айының аяғына дейін аяқтаймыз. Осы орайда облыс әкімі Нариман Төреғалиев жобалардың уақытылы тапсыруын қадағалауды аудан әкімдеріне тапсырды. Ол бағдарламалардың бізге ауылдағы халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға арналған бағдарламалар қай-қайсыда сол жобалар, сол жобалардың барлығы сапалы орындалу керек, тек қана ақшаны игеру емес біздің мақсатымыз. Яғни жобалар салынатын құрылыстардың бәрі сапалы салынып, халықтың игілігіне пайдалануға берілу керек. Айта кеткен жөн, бүгінде өңірде 410 елді мекен болса, онда облыс халқының 44% тұрады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабырев, ТДК ақыркек телеарнасы. Орал қаласы тұрғындары мен қонақтары үшін керемет жаңалық. Мечта дүкендер желісі жеңілдіктер науқанын жариялайды. Тек 31 наурызға дейін жетекші өндірушілердің техникасы мен электроникасын тиімді бағада 24 айға дейін бөліп төлеу арқылы сатып ала аласыз. Жеңілдіктен қапы қалмаңыз. Тек 31 наурызға дейін мечта дүкендер желісінде жетекші өндірушілер ұсынған техника мен электрониканы тиімді ұсыныстар бойынша сатып ала аласыз. Сондай-ақ 24 айға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі қарастырылған. Дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, тоңазытқыш, ас үйге қажетті барлық техника мен жылыту пештерін, ұялы телефон мен ноутбуктердің алуан түрін мечта дүкендер желісінен сатып алуға болады. Көңіліңіз қалаған тауарларды таңдауда кеңесші мамандар әркез көмек көрсетуге дайын. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, тек 31 наурызға дейін тиімді ұсыныстар бойынша жетекші өндірушілердің техникасы мен электроникасының кең ассортиментін таба аласыз. Осының барлығына 24 айға дейінгі бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Мечтада тиімді сауда жасауға асығыңыз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Әзиза сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 және Ақсай қаласы 5А шағын ауданы 6А мекенжайы бойынша асыға күтеді. Келіңіздер, науқаннан қапы қалмаңыздар. ТДК 42 телеарнасының редакциясы ұлыстың ұлы күні әз наурыз мейраммен шын жүректен құттықтайды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.
Көке кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекен жайы бойынша. Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, көке, немесе хавадан 20 мың, 170 мың теңге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.